Assalamu alaikum ağayın, eferde bugün Президент Қазақстанда адал бәсекелестік пен кәсіпкерлікті дамыту жөнінде нақты тапсырмалар берді. Қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бұл саланы қалай дамытамыз? Қазақ кәсіпкерлерінің жағдайы қалай? Әрі бизнес, шағын және орта кәсіпкерліктің ахуалы қандай? Кәсіпкерлік салада қандай түйткілді мәселелер бар? Осы сұрақтар төңірегінде сұхбат алдағы 1 сағатта бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Сіздер төменде көрсетілген WhatsApp нөміріне хабарлама жіберіп, пікір білдіре аласыздар. Сондай-ақ, бүгінгі тақырыпқа қатысты сауалнамаға да қатысуға болады. Ол үшін экранның шетінде 4 бұрышты QR-код тұр. Сол жерге телефоныңыздың камерасын қосып, жақындатсаңыз, біздің Telegram арнамызға қосылып, сауалнамаға қатысуға болады. Ол жерде кәсіпкерлікті дамыту үшін қандай шаралар қажет деген сауал бар. Оған арзан несие беру, қағазбастылықты азайту немесе монополияны жою деп жауап беруге болады. Тақырыпқа ой қосуға шақырамыз. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Сұхбатымызды бастамас бұрын кіріспе сюжетке кезек берсек. Мемлекет басшысы 2021 жылғы 30 желтоқсанда Қазақстан Республикасында кәсіпкерлік қызмет саласында жаңа реттеушілік саясатты енгізу мәселелері жөніндегі заңға қол қойды. Себебі елдегі ірі, орта және шағын бизнес субъектілерін құқықтық жағынан реттеу кезек күттірмейтін шаруа еді. Мәселен, Қазақстанда шикізат өндіретін шетелдік ірі компанияларға тауар мен қызметті өзіміздің шағын және орта бизнестен алуды міндеттеу керек екенін мамандар көптен бері айтып жүр. Бізде мысалы мұнай шығарылады. Бірақ олар мұнай шығару үшін товар мен қызметтерді өздерінен алып келеді, өздерінің елінен. Шетін суына дейін алып келеді. Анау нефтяной качалкадан мысалы Қазақстанның зауыттар шығарылады ғой. Может быть, ана программасын, прикладной программаны жасай алмайтын шығар, чипті жасай алмайтын шығар. Бірақ ана качалканы жасауға болады металды. Бүгінгі таңда шикізатқа сұраныс бар. Нарық қатал да қатыгез. Сәйкесінше кәсіпкерлік ұйымдар өз сегментін жайдан жай бере салмайды. Сондықтан осындай нақты талап шарт қойылуы керек. Сондай-ақ заңда мемлекеттік бақылау және қадағалау жүйесін өзгерту көзделген. Мемлекеттік бақылаудың жаңа нысандары тексерулерден профилактикалық іс-шараларға көшуді қамтиды. Қысқасы, бизнес өкілдеріне қыспақ азайып, ортақ келісімге келу тетіктері іске қосылмақ. Мемлекет басшысы бизнеске қойылатын талаптарды азайту үшін бұл саланы реттеу жүйесін қайта қарауды тапсырған болатын. Қазіргі кезде мұндай талаптардың 40% жаңа тәсілдерге сәйкес келмейді. Сондықтан оларды тоқтату керек. Қажетті шешімдер қабылданды, тиісті заңға қол қойылды, енді оны іске асыру қажет. Бизнес шамадан тыс әкімшілік жүктеменің азайғанын сезіне бастауы тиіс. Бір сөзбен айтқанда, осы күнге дейінгі қалыптасқан бұрынғы кәсіпкерлікті қолдау тетіктерін жойып, қайтадан таза парақтан бастауға бекініп отыр шенділер. Ашықтық, жариялылық, заңдық негізде жүзеге асырады деген сенім бар. Я мінекей сюжетті көрдік, құрметті студия қонақтары. Енді Сырым Махамбетұлы, алғашқы сауалды сізге қойсақ, Қазақстанда кәсіпкерліктің даму деңгейі қандай деп ойлайсыз? Соңғы пандемия жылдары, қазіргі мына доллардың курсы, сіз қандай баға бересіз? Енді мына кәсіпкерлік саласын дамыту үшін жаңа көріп отырсыз, мына үлкен кәсіпкерлік саясатын жаңа парақтан бастау заңға 30-шы желтоқсанда президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы қол қойды. Енді оған енді пилоттық жоба ретінде іске асып жатыр. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап үлкендерде іске асады. Яғни кәсіпкерлерді тексеру, қарау, олардың бір тексеру барысын тексеруші органдар өздерінің талаптарын енгізе алмайды. Сол заң бойынша бекітілген бойынша жүреді. Егер бір өздерінің бір министр бір талап енгізетін болатын болса, бұрынғы алдыңғы екі талапты алып таста, сосын біреуін енгіз деп сондай тәртіп қойылды. Енді қағаз жүзінде, электрон жүзінде емес, қағаз жүзінде де кәсіпкерлерге барады. Енді кәсіпкерге тексеріп баратын кезде де тексеруші жағынан енді айтып алайын әзір, оларға бет алды барар емейді, алдын ала ескертеді, ескерту қағазын жібереді, сосын барып олмен кәсіпкерлерін профилактикалық контроль, түсіндірме жұмысын жүргізеді. Ешқандай айыппұл салынбайды, айыппұл саламын деп қорықпайды, қай сала болса да кәсіпкерге келетін. Сондықтан енді кәсіпкерлер жөнінде қорықпауымыз керек, мына заң кәсіпкерлерді қорғайтын заң бір шеттен. Кәсіпкер мен мемлекет арасы бірігіп ынталанып жұмыс істейтін болса, бүкіл талапқа сай болып, яғни алдыңға қарап жүреді. Пандемия кезінде жақсы сауал қойыңыз. Пандемия кезінде кәсіпкерлер өте қатты қиналды. Мемлекет осы көмектесті кәсіпкерлерге. Яғни төлейтін несиесін бәрін каникул берді, шегірт ұзартты, бірақ қырқып тастаған жоқ, бірақ шегірт берді, демалыс берді. Осыған кәсіпкерлерге үлкен қолдау болды. Кәсіпкерлер әзір мына доллардың құнды болып жатқаны, теңгеміздің құнсыздап жатқанына да іші алаңдамау керек деп ойлаймын. Өйткені бұл бүкіл әлемде болып жатқан құбылыс. Біздің мемлекет тағдыр жәрдемін береді, кәсіпкерлерге отандық өнімдер көмектеседі. Әзір ресейдің рубль төмен түсіп кетіп баратын болса, ресейден келетін тауарлардың бәріне біздің үкімет шектеу қоя алады. Біздің отандық өндірушілеріміз
Yani bankrot bol kalmasın. Olar da tavırlan korkamızır. Gördü kançama elimizden azamattarı jumıspen kamtılı otur. Sonunda o jağında kontrol jasay alat. Biz memleket o kasıpkerlerdi bu jağından da koldaydı. Demek соңғы қазіргі жағдай ешқандай бір қауіп туғызбау керек дейсің. Байбалам салды, ойбай дейді. Себебі нарықта кәсіпкерлердің ортасында паника деген нәрсе бар ғой, енді ол объективті. Сондықтан оған ешқандай бір берілмеу керек. Ол қазір өтетін нәрсе деп, қазір өтетін нәрсе болған кезде мен кәсіпкер кәсіпкерлеріміздің бәрі бірден бәрі қорқатын болса, ол кәсіпкер болмайды мықты. Я, бұл жерде, я, бұл жерде қарау керек. Өзінің тәуекелдері бар. Тәуекелдері бар. Ол бизнесмен, ол кәсіпкер деген әрдайым тәуекелге баратын адамдар олар. Ал тәуекелге барамайтын адамдар кәсіпкер бола алмайды. Ал кәсіпкерлік бұндай пандемияны бір көрді. Әзір мынандай жағдайды көріп отырмыз. Бұндай кездерде мемлекет міндетті түрде көмектеседі, бірақ енді кәсіпкерлерді көмектесе деген деп отыр қылмай, өздері несие жабу жағын қарастырады бірінші кезекте. Кепілдікке қойған қаншама адам жұмыс істейді, оларды да ойлауымыз керек. Осы жақында ғана парламент мәжілісінің депутаттары өңірді араладық. Өңірді аралаған кезде ауылды жерге барамыз, ауданға барамыз, қарапайым халық айтады, бізге жұмыс жоқ дейді. Жұмыс таппаймыз. Ал кәсіпкерлерге барсақ, кәсіпкерлеріміз айтады, жұмысшы таппай отырмыз дейді. Қара жұмысшы істегісі келмейді, қара жұмыс халық. Иә, бізде мемлекеттік көп қолдаулардың бәрі болғандықтан, көбісі сол жаққа қарап алып кетеді, көбісі ізденіп жұмыс істегісі келмей қалады. Енді істейтін азаматтар істеп асырап жатыр семьясын, отбасын. Бір кәсіпорында болдым. 370 адам жұмыс істейді ол кәсіпорында. Кілем шығарады, балтекстер білесіздер. Иә, білемін. Иә, өте 370 адамға ол 60-70 миллион теңге айлық тауып береді ай сайын. Студиямызда қонақта 30-40 миллион мысалы ай сайын несиесі бар жабатын. Осындай кәсіпкерлерді мемлекет қолдап отыратын болса, осындай нарықта жұмыссыздық мәселесі бірден туындап кетпейді. Иә. Болатбек мырза. Иә. Парламентте қанша депутаттар бар, санын білесіздер. Соның ішінде бір 10 шақтысы бар. Осындай елдің қамын ойлап, ел үшін, халық үшін осындай жерде сөйлеп жүрген депутаттардың бірі, мен Сырым Махамбетұлына көп рахмет айтқым келіп отыр. Ал енді мынау кәсіпті президентіміз айтты, 50% кәсіпкер қылмасақ тірлік болмайды деп. Бұл 50% аз. 60-70% Қазақстанда кәсіптікке жегімесек, біз еш уақытта көгермейміз. Қазір 30% орта және шағын бизнеспен айналысатындар. Екі есе көбейту керек. 30% жоқ. Себебі 30% жоқ. Себебі оның жағы оларға кешегі пандемия болды, басқа көбісі алып қалды көбісіне. Мынау әкімдердің 90% кәсіптікке жәрдем бермей отыр. 90%-ы. Бұлар үлкен ақыраналарды қойып алған. Өзінің замдарын кіргізбейтін әкімдер бар. Өздің замдарын кіргізбейтін әкімдер бар. Ал бұл деген қалай халыққа көмектесе алады? Президент кедергі жасамаңдар деді ғой. Сол үшін анау президент айтып отыр. Әй, айналайын, сендер халыққа көмектеспей қойыңдар. Сендер тиіспеңдер халыққа. Өздері олар жағдайын жақсартады деп айтты ма? Айтты. Айтты. Ал соны тыңдап отқан әкімдер шамалы. Шамалы. Сол себепті мынау 100 адамға, 10 мың адамға 100 бизнесті ашу керек деп отыр. Әкімдер. Әкімдер. Ал соны жылдамдатып уже айтқанына, президенттің айтқанына уже міне 5 ай өтіп кетті. Кәне соны ашып отқан. Әкімдердің қолында жұмыс бар ма халыққа беретін? А оны жұмыс жоқ болса да жұмыс жоқтан бары шығарып ұйымдастыру керек. А халықтың барлығы қазір міне мысалы үшін жағы не госслужбаны айтайын. Госслужбаның 90% түнгі сағат 2-ге дейін таксовать етеді. Оның бәрі неден? Айлық аз. Жағдайы нашар. Үйінде микроволновый пешіне шейін кредитте тұр. Залогта тұр. Ал олар енді күн көріп олар анан жаппаса, ертең анан банк тартып алады. Жақсы, біз енді... Ал енді бұның барлығын жөндеп, мына әкімдерге осындай тапсырма беріп, әкімдердің есігі ашық болу керек, әкімдер халыққа кету керек. Сонда ғана жағдай жақсы болады. Алаға, сіз кәсіпкерсіз, жылжайыңыз бар, мейрамханаларыңыз бар, қонақ үйіңіз бар. Сіздің жұмысыңызға кедергі келтіріп отырғандар бар ма? Ал енді менің жұмысыма кедергі жасап отырғандар жоқ, маңғырыңыз. Мен 11 жылдан бері күніне 2 машина су сатып аламын 12 мыңнан. Ал су маған 150 метр жерде соны кіргізіп ала алмаймын суды. Тестіреден. Екіншіден менің қасымнан өткен 25 метр жерден газ өтті.
Al sonra gazdı jalgatı için 57 milyon tenge kereken. Nege? Köp? Себеби ана поворотка сон ана үлкен келген кысымды азайтатын бир аппарат коюу керек. Ал мен айтам, сен жеткен жери 500 метр го, сон барган жеринен тартып алайык турба менен. Ондой жерден беретин акимдер жок. Кедерги келтирмейт, берип аткан көмөктөр жок. Көмөк жок. Заң боюнча ал мүмкүн эмес дейм. Мүмкүн эмес. Жок, суунун маселесине. Мүмкүн эмес, мүмкүн сонун булай тартып алууга болот. Суу неге олай? А, сууду сол селхоздук ыклассыз себеби анан менин касымдагы жерлердин баарында жандарында байлардын баарлыгы жердин баарын алып алган. Иә. А, мен аны үлкен совещаниелерде айтам. Я жаңа разыскиваю свой соседей деп. Жок, аны жерге ээлик жасаган. Жерди алып алган, баары продается деп жазып койгон. А, суу энди суудун оган не катысы бар? А, сону энди аны калк көбөйсө, сууду апарабыз. Аз, ишким жок. Ишим жок. Сиз аны аралда калганда жалгыз отурасыз. Мен аралда калганда тур жолдун жагасы. Аны алып алгандар жерге эчтең эстемейт, деппей. Энди сондай жагдай болуп турат. Бирок да мен энди жакшы, энди бул маселелер күчлүк менен мен жумуш деп, осындай үлкен проблемага карамастан 350 500 тоннага чейин агырчы помидор берип атырмын, кызанак берип атырмын. Ал энди сондай жагдайды мен сыкылды адамдарга көмөктөшпөгөндөн кийин энди караңыз үлкөн калаларда мыкты кәсипкер деген осы ғой. Кызанак пен жаңагы кыярдын багасы бизде өтө кымбат. Онун ордуна жанагы Эквадордан келетин банандын багасы арзан. Энди мен караңыз. Неге кымбат ол? Биз апарабыз да аны базарда делдалдар көрсөтөт. Ал делдал бир аптанын ичинде калаган күнүндө акча береди. Ал энди ол калаган багасын коюп сатат. Ал ол экпей biz yegip mınanca suma alsak, ol yekpey mınanca suma payda görür. Kıyarınız kanşadan kelisi? Mine, kıyardı biz 350 tengeden bersek, olar 700 tengeden koyar. 700-800 tengeden koyar. Mınga deyin kete. Mına tarapta tıngdayık, sosun problemalarga tağı toktulamız. Siz ne deyiz endi? Жаңағы доллардың қымбаттауы аса бір кедер келтірмейді деп отыр. Келісесіз бе экономист ретінде? Жоқ, мен оған келіспеймін. Өйткен себебі бұл кәсіпкерлік деген кез келген мемлекеттің дамуындағы ең басты бір рычагтың біреуі. Кез келген дамыған елде осындай елге қазір келіп жатыр ғой, біздің елге кризис келіп жатыр дейміз, иә. Сол дамыған елде мынау шағын және орта бизнес жақсы дамып, олар тез өзінің бизнесін, үлкен кәсіпкерліктер өзінің жағы істерін тез басқа бір жаққа, қазіргі осы нарыққа керек жаққа ауыстыра қою қиын осындай жағдайда. Ал шағын және орта кәсіпкерліктер тез өзінің осы қазіргі қажет саласына қарай өнімдерін бұрып алып кетуге шамалары молда. Сондықтан кез келген елдің кәсіпкерлігі дамыған кезде ол елдің экономикасына осындай кризис дейміз ғой, сол келген кезде қатты өзінің соққысын соға қоймайды. Ал біздің елдегі осы кәсіпкерліктің дамуы, кәсіпкерліктің алға басуы осындай бірнеше бағдарламалар қолданып жатыр, бірнеше жағы көптеген шешімдер, қазіргі осы соңғы Украина мен Ресейдің арасында болған жағдайдың өзінде осы штабтық режимде жұмыс жасап отырған топтар осы қазір кәсіпкерлікке 6-5% арасында несие береміз, сөйтіп кәсіпкерлікті дамыту керек деп жатыр. Неге? Себебі елдің экономикасы қазір бізде сыртта логистикада тағы да басқа сырттан келетін тауарларға бір шектеу сияқты осындай жағдай орын алып жатқан кезде елдің ішіндегі мынау айналым, халыққа керек күнделікті қажетті тұтынатын тауарлардың өзі осы біздің кәсіпкерлер арқылы бізден нарыққа шығу керек. Сондағы жаңағы айтып отырған осы жердегі спикерлеріміз, депутат мырза болсын, мына кәсіпкер, осы кісілердің барлығына айтып отырғандары орынды. Бірақ бізде көп өнімдер, оның ішіндегі жаңа құрылғылар дейді ғой, олардың көпшілігі шетелден келеді да, олардың жаңағы қазіргі заңда сол құрылғыларды біз сатып алатын болсақ сырттан, оның ақшасы өте едәуір. Ал ол өзін жаңа амортизациялық өтелімдерін өтеп барып, ол кейін жаңағы нарыққа шыққанда мүмкін өнімдерін төмендетіп нарыққа шығаруға, қазір халыққа қолжетімді бағада шығарып беруге мүмкіншіліктері бар еді. Ал ендігі қазір осы соңғы жаңалықтарды қарап отырсаңыздар, жаңағы Петропавлда мукомол дейді, онды еліп қайта бидайды өңдеу мынау құс фабрикалары, қазір көпшіліктері осы банкроттықтың алдында тұрмыз. Жабылып қалудың алдында тұрмыз. Осы уақытта Қазақстанның ішінде 70% мына құс өнімдерін біздің Қазақстанның ішіндегі ашылған осы кәсіпкерліктердің арқасында нарықты қамтамасыз етіп отырған. Ал солардан сырттан келетін витаминдері, тағы да басқа мына жемнен басқа да сырттан келетін өнімдер бар ғой, құсқа беретін. Солардың барлығы қазір тежеліп тұр.
Сондықтан олар қазір нарыққа шығарып, бұларға қазір асырай алмайтын болса, оны тез сатып жіберіп, жабылған бізге тиімдірек деп осы қазір таңда шығып жатқан кәсіпкерліктеріміз бар. Кризиске ұшырағанша сатып жіберіп, я қазір олардың бәрі аштан өлтіргенше оны нарыққа шығарып, сатып жіберіп, қазір солай қорғап қалған дұрыс деген қазір осындай кәсіпкерліктерді айтып жатқан нелер бар, ұсыныстар бар. Президент енді былай деген еді кезінде, үкімет өнеркәсіп саласы өкілдерімен бас қосып, өңдеу өнеркәсібін дамыту және жаңа өндірістерді іске қосу үшін не істеу қажеттігін бірлесіп шешу керек. Мемлекет бұл жұмысқа жан-жақты қолдау көрсетеді деген болады. Енді өңдеу өнеркәсібі, бізде былғары бар, жүн бар, тері бар, бірақ соның бәрі қоқыста жатыр мысалы. Қоқыста жатыр. Өңдеу өнеркәсібі туралы не деуге болады? Бұл енді жаңа жұмыс орындары, инвестиция, не дейсіз? Дұрыс айтасыз. Бізде қазіргі сіз өзіңіз ауыл шаруашылығымен айналыстыңыз ғой, білесіз. Бұл ақсап тұрған дүние. Бізде айтып отырмын, мына ауыл шаруашылық тауарлары, ауыл халқының тауары бір сәл кішіне қымбаттай келсе, қала халқы шулайды дағыны, сөйтіп оны үкімет алады, министрлік шекараны жауып тастайды. Шекара жабылған екен, оны сұраныс жоқ ол тауарға. Сұраныс жоқ болған екен, ол қоқыста жатады терілеріміз. Ал етіміз, сүтіміздің бәрі сұранысқа жоқ болады. Ол шетелге дұрыс бағамен сатып жатыр еді. Шетелге сатып доллар кіріп жатыр еді. Бізге әзірге мақсаттарына кризис келіп жатқан кезде ауыл шаруашылық тауар өндіріс өнімдерінің өнімінің бәрін экспортқа шығара беру керек. Тоқтатпай шығара беруіміз керек. Шикізат ретінде ме? Шикізат ретінде емес, өңделген кейінде шығара беруіміз керек. Өңдеп шығара береміз. Ал бірақ енді өңдейтін тер саласын жаңа айтып кеттік, бізге қатты дамып жатқан жоқ. Теріні бірінші обработка өткізіледі, екінші, үшінші ары жағына келеді. Бізде мықты технолог мамандар жоқ. Сондықтан оны көзді жұмып ашып бере салу керек, шығу керек. Ол ауылға міндетті түрде доллар кіріп келу керек. Азыр мысалы мен уақытында кәсіпкерлікпен айналысқан кезде қалай болды? Кәсіппен айналысқанымызда мал бордақылаймыз, 5 мың бас бордақылап жатырық, 5 ай алдын келіп тері өңдейтін, өгіздер сыртқа шығатын, ақша тірі кезінде кеп ақша құйып кететін. Оны біз айлыққа беретінбіз, кредитті жабатынбыз. Айналымда ақша бар. Жемін айналым. Айналымға ашпайды ғой. Ауадан кейін граница жаққан екен, бәрін мусорға тастады. Ал мусорға тастайтынбыз, экология кеп штраф салды. Иранға қойдың етін сойып атты, қойдың терісін бір қоқыс тастайсың, экология штраф салды. Теріні Қытай алатын ғой, Қытай да алатын, ел алатын. Мен пайдаланып мәселені айта кетейін, қараңыз, өндіріс ауылдағы не? Біздегі сәл кішкене дамып жатқан бір жүйе бар, ол жеке адамның өзінің үйінде қосалқы шаруашылық жасайтындардың қолдауы. Біздің елде қолдау оларға жоқтың қасы. Өзінің білгенін өзін жасаған істеп амалдап ірі шаруашылықтар ғана. Иә, күнін көріп отыр да. Ірі шаруашылықтарға қолдау бола берсін, ол бір бөлек дүние. Ол дами берсін, ол үйтіп. Бірақ енді ана кішкентайларды қолдау үшін жасау үшін жақында біз ел аралап барғанда Созақ ауданына барған кезде Қазақтың бұрында 10 мың адам жұмысшы бар. Жаңа сіздердің мына видео сюжетті айтып кетті. Бізге олардың бәрі судың бәрін шетелден әкеледі өздері деп. Шетелден әкелмей, сол Созақ ауданының қайта 10-20% сол ауылдың өнімін алу керек. Енді оны алып зерттедік. Мен сауалнама жібердім. Қазақтың бұрын басшысымен сөйлестім. Неге алмайсыздар? Оны тендерге ойнатады. Тендерге ойнатып болса, онда астына пункт енгізіп қояйық. 5 или 10-15 жыл 20% Созақ ауданының өнімін алсын. Ал ауылдың әл-ауқат деңгейі көтерілді. Оны бір пунктке енгізіп қояйық. Бірақ енді ол талапқа сай емес қой. Талапқа сай қылатын жағдайын қарастырайық. Талапқа сай қылатын жағдайын қарастыру керек. Ол өте қиын дүние емес. Оңай дүние. Оны бір жолға өзі сойып кете береді. Енді бір тағы да ұсынатын нәрсе, әзір енді біз үкіметке барып жатырмыз. Жаңа Қазақстан, реформа. Біз не жасап жатырмыз? Министрлік ауыл шаруашылығында сұрап жатырмыз. Біз әзір мына қосалқы шаруашылық заңда келдің, ол жерде де бір қолдаудың түрін көріп тұрған жоқ. Бірақ Канада, Австралия, өзге елдердің бәрін олардың қарайтын болсақ, өзінің күнін зорға көріп жүрген адамдарға, ауылдың халқына Канада, Австралияда өзіне несие, арнайы өзіне субсидия оларға, арнайы оларға келеді. Ал бізде қосалқы шаруашылықта жұмыс істеп жатқан үйіндегі адамдар 864 миллион теңгеден мысалы бір жылдық айналым асатын болса, ол бірден автоматты түрде бізді кәсіпкер болып кетеді. Ал ол елдерде дамыған елдердің көбісі салық жоқ. Бізде де солай салықты алып тастасақ, енді мына жерде қараңыз. Салықты олардан алып тастамай ақ 5 миллион болмаса 10 миллион теңге көтерейік, содан кейін барып әділдік болсын, олар кәсіпкер бола қойсын. Бірақ олар өнімін өндірді, үлкен кәсіпорынға, супермаркеттерге өзінің өнімін апарып, чек беріп сата алады. Сол кезде ашық теневой экономиканың ашық экономикасы шығады. Сол кезде біздің олардың өнімін үлкен кәсіпорындар алады дағыны өңдеп экспортқа шығара береді. Кішкентай бұлақтар сияқты ғой бәрі, әр үй бір супермаркетке барсаңыз аптасына бір 100 литр сүт беріп отырса, отандық өнім. Ал оларға сондай жаңағы лимитін үлкейтіп жіберетін болатын болсақ, оларға құжатты қорықпай бере береді, салық төлемейді. Сол кезде біздің үлкен магазин супермаркеттің бәрінде біздің ауылдың еті, сүті, құрты, майы ол тәжірибені әкелуге неге кедергі біздің еліміз? Бұның осындай арты азық-түлік қауіпсіздігі. Иә, ұсыныс тастады. Осы нәрсені көтереміз. Мына жақты да тыңдасақ, сіз не дейсіз? Келесі жағдай жағынан келейін сіздерге. Осыңға шейін біз айтпай келдік.
korkunç da oldu, başka da oldu, açıp geldik. Mesela şimdi ben Svet'in üşürdüğüyle Dariga Nazarbayeva. Dariga Nazarbayeva. Al direktörü buna girdi, prezidentin koyan Kilivan, degen, millioner. Dünya yüzünün memleket boyunca gidip 19. millioner Kilivan'ı. Buna Svet indir kizmetti baskarıp otur. Al şimdi, kadirge kasipkerlerden 90%'ını sorayım olsanız, analar geletti 6 ay sayın bir ertürlü jelimine iş tarafı sap kedin. 15 milyonga deyin, 20 milyonga deyin iş tarafı salat. Bu kasipkerlikte öltürüp atır, taz öltürüp atır. Onu prezident bilip otur ayıttı koy. Yeni kasipkerlerge kederi keltirmeyindir de. Onu sottar kolda otur. Sebebi sottardın bari solardın adamlar. Енді монополия деген нәрсе ғой. Міне, көрдіңіз бе? Монополистер әрі. Ал енді мына Амараласу монополия. Кәсіпкерлікке біз ай жылына ақша төлейміз. Иә. Ал олар оларды қолдайды. Ал бұл не деген масқара? Бұл деген бұл айланып кеткен бір мафия. Ал енді мына Кливанды отырғызып қойған мына жерге. Едіргіз бітті не керек бар мысалы үшін? Ал бүткіл кәсіпкерлердің барлығын 6 ай сайын бір айландырып ұрады. Іш тараптан салып. Ал қалай көтеріледі олар? Қарашы бұл бір салады. Ек басқа саладан тағыштырап, одан кейін тағыштырап, одан кейін тағыштырап, ал не болады одан кейін? Вот еш уақытта малы бизнес көтерілмейді сосын. Монополиясыздандыруды қолға алып жатырмыз ғой қазір Ләззат ханым. Бұл қалай іске асуда? Енді жаңа алдында осы айтып кеткендей, монополиясыздандыру деген сол жаңағы шағын және орта бизнесті дамыту ғой. Яғни әркім жаңағы өз үйінде отырып, өз кәсібін жалғастырып, міне соған мемлекеттік тараптан қолдау болатын болса, әрине жаңағыдай үлкен бір басқарып отырған монополияға ол тәуелді болмас еді деп ойлаймын да. Бізде мүмкін бе монополияға тәуелді болмау деген? Бізде бір ірі кәсіпкер, жаңында ұсақ-ұсақ кәсіпкер бәсекелестік мүлдем жоқ қой. Енді бұл жерде оны айта беретін болсақ, басшағы өте тереңге кетіп қалады. Біздің ол билікке келіп тиеді, оның басшысы мемлекеттік тағы да басқа механизмдермен бұның реттеліп отырмағаны ашылады. Жаңағы сіз айтып отырғандай Дариға Назарбаева дедіңіз, сол сияқты сол жоғары жақтарға әңгіме кетіп қалады ол кезде. Өшірдетілі является Дариға Нұрсұлтан. Жоқ, жоқ, сіз өтірік айтып деп тұрған жоқпын. Сол жерлерге дейін бар, сол жерге дейін біздің осыған шейін біз айта алмай келдік оны. Дұрыс. Енді қазір айтып жатырмыз ғой. Сол біз монополияны жою үшін міне сол жақтағы ретке келтіру керек сияқты да әуелі. Билік басынан бастап ретке келтірген кезде сол кезде осы жағы. Айналайын, мынаны қараш, басқаны айтпай қояйық. Қазір Қазтелекомды айтайық мысалы. Үйме-ми телефонды кіргізіп қойған. Ал телефонсыз интернет істемейді. Интернет істемейді. Бірақ телефонның қазір керек жоқ. Телефонның қажеті жоқ. Қолды телефон. Оған ақша сұрайды. Үйме-ме қазір бүткіл бүткіл барлығы соны ақшаның бәрін солай жинап алып отыр. Ал бұл оны жүрдегілі кім? Дұрыс айтасыз. Дариға Назарбаева. Дұрыс. Ал сонда қай монополист айтып отырсыз сіздер? Мен сол сізге қарсы тұрған жоқпын. Монополистердің барлығын қазайыны Дариға. Иә, енді бір адам ғана емес, бізде жаңағы монополияларға байланысты президент айтты ғой, енді ымыраласу, монополистерді біз шектеуіміз керек. Шыны керек, бұл проблема бізде осы 30 жылдың ішінде қалыптасты, бұл мәселе бар деді. Халықтың бір бөлігі өте бай, ал өз шаруасын жүргіземін деген адамдарға сол кедергі болып тұр деді. 168 адамдар, 168 адамдар қалай бай болды? Иә, осы жаңағы 162 адам деді, басқа 1 минут. 168 адам қалай, сол әкімдерді айтайық. Әкімдер анау қар тазалайтындарды жылда анау адам ала береді, тендерді. Одан кейін депутат қандай бизнес болсын, аналар ала береді. Дұрыс. Иә, тендер мәселесі, тендердің ашықтығы деген. Оның бірде бір машинасы жоқ. Бір асфальт салатын бір трактор жоқ. Дұрыс айтасыз. Монополия деген сол. Депутат мырзаны тыңдайық, сіз не дейсіз? Иә, монополияның тағдыры ұзаққа созылмайды. Президентіміз вот молодец. Ашық айту керек бұл жерде. Иә, айтты. Ондай сәмен көрсетті, 30 жылдан бері қалай байығанын, қалай істегендерін бар, енді елге еңбек етіндер деп те оларға да айтылды. Монополияның, жақында бізде енді реформаны біздің бәрісі күтіп отырмыз. Үлкеп деген заңдарды үкіметтен қайта-қайта талап етіп отырмыз, сезіз беріңдер деп. Енді 16-сы күні осы айдың үлкен жолдау болады. Жолдауда да бір үлкен бір президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы бір серпініс береді деген ойдамыз. Өйткені монополияның түбінен жойып, мына бәріне ашықтық, теңдік құқық беру керек бәсекелестікке. Иә, ашық бәсекелестік болу керек. Онсыз енді ешқандай кәсіпкерлік те басқа салаларда дамымайды. Енді президент оператор роб дегенді де айтты. Міне, робтың бастығы 20 миллиард кеше ондай ақпарат шықты. Қазір енді жемқорлық мына халықтан ақшаны жинап алып
қалтаға басу деген нәрсеге енді президент ашық мойындап айтып, халықтың мұңын айтып отыр. Сондықтан қазір енді Ақтау қаласынан бізге тағы бір сарапшымыз қосылып отыр. Сол кісінің Арман Ақбердиев бизнес кеңесші, кәсіпкер. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасынан. Палатасына кеңес береді. Иә. Арман Мырза. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Мен бизнес кеңесшімін. Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірге жұмыс жасаймын, бірақ олардың жұмысшысы емеспіз. Иә. Фрилансер. Фрилансер. Со жақпен әріптестік байланыста. Осы жаққа сізге шошып кетті ау деймін, Атамекенде жұмыс істемеймін деп бірден. Ескертіп жатты. Иә, ескертіп қойып жатсыз ғой. Атамекенге неге ақша аударып отырмыз жыл сайын? Ya, onlar degen ishqanday kömegi jok. Aha. Arman, ayta beriniz, biz qanday kengesler bermişiz kasipkerlerge? Kasipkerler neni bilmeydi? Қазіргі кезде негізінде өзім кәсіпкер ретінде тәуекелдердің барлығын білу керек деп мен бастан бастап айтып кетемін. Әртүрлі тәуекелдер бар. И бірінші кезекте өз өздеріне сену керек. Мысалы үшін мен өзім кәсіпкер ретінде 2007 жылдан бері кәсібім бар. Өзім осыған дейін ешкімге сенбей өз бизнесімді өзім жүргізіп келдім. Қандай бизнесізде? Құпия болмаса. Мен қазір менде әртүрлі бизнестер болды, кафелер болды. Соңғы бизнестерімнің бірі бұл ағылшын тілін оқытатын оқу орталығы. Ақтау, Атырау, Астана қалаларында жұмыс жасадым. Бұл мен мына британдық компаниямен бірге басқан компаниям болды, соңғы бизнестерімнің бірі. Қазіргі кезде агентствам бар, мына тур агентства сияқты, біздерде шетелге оқуға жіберу агенттігім бар өзімнің. Бұл Қазақстанда жұмыс жасайды. Қазіргі кездегі менің бизнестерімнің бірі. Енді қазір кәсіпкерлерге көптеген қолдау көрсетіліп жатыр, негізінде кіші кәсіпкерлерге. Өзім енді 2017 жылдан бері Нұр-Сұлтан қаласындағы Атамекен кәсіпкерлік палатасымен жұмыс жасап келдім. Сол жерде көптеген адамдарды біз тегін оқыттық. Өз басымда бір жылға оқытатын есептеп қарасам, бір жылда 1500-2000-ға жуық адам біздерден оқитын еді. Соның 30%-на дейін көбінесе кәсібін ашып жатады. Гранттар болды, кредиттер болды. Одан бөлек мына жұмыссыздықтарға арналған бағдарламалар болды. Негізінде бағдарламалардың көбі әртүрлі көмектер берді деп айта аламын. Негізінде мысалы үшін көп адамдар гранттар алып, сол кісілер әлі күнге дейін жұмыс жасап жатыр. Ал уақыт алмай қоямын, мынаған мен айтайын. Сұрағыңыз бар ма? Сұрағым бар. Иә. Ал енді мен сұрақ қояйын деп отырмын. Иә, иә. Мен жоқ дегенде бір 60-70 университеттерді қысқарту керек. Ауылдың бәрін кедей қылып атқан осы университеттер. Сұрағыңыз аға. Бір баланы оқыту үшін 20-25 миллион ақшасы кетеді екен. Ал ана бала оқуға нашар баласын 3 сиыр сатып әкеп оқу түсіре ма? Ана көршіден сол баласын түсіреді. Ол да сатып. Минусқа кетеді. Сондағы қоятыны 25 миллион ақша кетеді. Ол оқытпайды ол. Бір профессор 7-ші тайланып оқиды. Қандай сабақ болады ол? Иә, бұл енді кішкене біздің тақырыптан алыстау, бірақ дегенмен де мына Дұрысқа, Арманның қызметі бөлек. Арманның жақсы, біз ол білім саласы да бизнеске айналып кетті деген дүние ғой. Ол жұрттың бәрі добровольный. Арман Мырза, енді мен бір мынандай сұрақ қойғым келеді. Басқа бизнес ашу керек қазір. Жақсы. Жалпы біздің кәсіпкер болам деген азаматтарға бірінші кезекте нені білу керек, қалай ойлайсыз? Негізінде заңнама ма, не ол? Сұраныстары қандай екенін білу керек. Мына кісінің қосып қоятын болсам, қазір негізінде кәсіпкерлік курсын жалпы негізінде мектептерге енгізіліп жатыр. Факультатив сабақ ретінде қазір мемлекеттік барыстан 10-11 сыныптарға енгізіліп жатыр. Біз осыдан 2-3 жылдан бері мектептің мұғалімдерін дайындағанбыз. Алдыңғы жылы мен Астана қаласынан өзім 20 шақты колледждерге сабақ бердік, кәсіпкерлік туралы оқушыларға. Және де бір осыдан 40-60 шақты мектептерге сабақ бердік. Кәсіпкерлік туралы бұл факультативті сабақ, бұл еркін. Егер бала өзі қатысам десе, соған жазылу мүмкіндігі бар. Арман, түсінікті. Арман, біз сізден білгіміз келетіні, жаңа 2000 адамға сабақ бердік, оның 30% бизнесмен болып кетті де, қалған болмай қалды дедіңіз. Ол болған жоқ, ешқандай болған жоқ. Бәрі де бизнесмен болғысы келеді, бәрі де кәсіп ашқысы келеді, ол оңай деп ойлайды. Қандай кедергілер бар? Кімдер бизнес аша алады? Осы тұрғыда айтсаңыз. Болған жоқ, олар әшейін свидетельствоға бола оқып отыр. Жақсы, аға, тыңдайық та енді. Енді бұл жерде ең бастысы, дүниежүзілік статистиканы қарайтын болсақ, бастапқы 6 жылдықтан қарайтын болсақ,
100% оқығандардың көбіне кәсіпкер болам деп ашқандардың барлығын тек 5-10% былай айтсақ тірі қалады тек. Бизнес емес, бизнесмен болғандар. Иә, енді ол бизнес заңы ғой. Бизнесмен болмай келмейді. Бизнес заңы. Ал енді бизнесмен бұлардың алдында шынды айтқан болсақ, нарықты зерттеу керек. Нарықта менің тұтынушым кім, көп адамдар өзінің тұтынушысы кім екенін білмейді. Қалай мына бизнес модель дейді ғой, былай айтқан кезде модельдің мысалы үшін әртүрлі түрі бар. Қандай модельді қолданады? Мысалы, мен бизнесімде мысалы кім менің тұтынушым, B2B ма, B2C ма, B2G бола ма, соны зерттеп алып, сонымен қалай жұмыс жасау керек? Мысалы үшін, и сол тұтынушылардың қандай да алда проблемасы бар. Қандай сол проблемаға сіз қандай шешім бересіз? Иә, Арман, көп рахмет. Иә, біздің тағы студияда қосылатын сарапшыларымыз бар. Сізге көп рахмет. Енді Ақтауда жасап жатқан кәсібіңіз берекелі болсын. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Біз енді әңгімені студияда ары қарай жалғастырсақ, жаңа ата мекенге байланысты біраз пікір айтып қалдыңыз. Ақтауға жылыжай салу керек, мысалы үшін. Онда мен мынау жігітті мақтар едім. Жылыжай салып, ал мынаның оқытқан 2000 адамның бір 10% кәсіпкер болуы мүмкін, а так олар да кәсіпкер. Болатбек аға, Ақтауда өсімдік егудің бір жолын айтамын дедіңіз ғой. Ал өсімдік егу қазір су жоқ, топырақ жоқ, бірақ қазір қара топырақпен екпейді. Паролон болады, паролон. Соған өзінің жаңағы нелерін сеуіп қояды, сөйтіп ана соған салып қойсаңыз паролоннан шығады. Иә. Шет мемлекеттердің бәрінде ешқандай қара топырақ жоқ. Енді өнім бар, оны сату қиын дедіңіз сіз. Жоқ, оны сату жаңағы делдалдар кетеді. Полатбек мырза, жаңағы неден топырақтан кішкене шығайықшы мына тақырыпқа қарай. Бір мынандай сұрақ, біздің кәсіпкерлер қандай деген мәселені айтайықшы. Бізде әрине кәсіпкерлер әртүрлі. Батыстың кәсіпкерлерін алсақ, мысалы Facebook болсын, басқа болсын, олар сервис, Бұқара маркетке жұмыс істейді. Бізде бірдеңе істеу керек деген бір 2-3 жігіт жиналып, жаңағы тендермен айналысқысы келеді, бір ойын бар тендер. Яғни өндіріс жоқ, тек қана бір жерден сатып, енді алып сатарлықтың бір басқа түрі. Ол бір құндылық, тауар, дүние шығармайды. Мысалы, мынандай костюм тікпейді, көйлек тікпейді, мынандай жасамайды. Барлығы солай ойласа. Яғни бір еңбек аз. Бұл бір нәрсе. Екінші нәрсе, осы бизнес психологияны қалай өзгертеміз? Сіздің жаңағы айттыңыз ғой, ауыл шаруашылығында іштеңе жоқ, құр оқиды, саусылдап жүреді. Сен енді маңарам. Соны жаңағы мазмұнын қалай байытамыз? 8 ай бұрын бір депутат тауымен біреу айтып қалды. Біздің қазақтар жалқау деп. Қазақтар жалқау емес. Қазақтар өте іскер адамдар. Өте пысық адамдар. Бұларға көзін тауып істеткізіп, мысалы үшін айтайын. Бір ағайынды үш жігіт 10 сүйір алып асырады. Содан құрт шығарды. Кішкентай құрт. 2 миллион құрт шығарды. 2 миллионнан да көп шығарды. Оны алды да газелдерге артып, Алматыға барып 20 теңгеден өткізіп кетті. Міне, ол пәленбай миллион қалтасында. Ал сондай жұмыс істету керек адамдарға. Бір қолданбалы, кәдімгідей қолмен ұстап көзбен көретін сондай кәсіптің түрлері бар ғой. Енді сіз мал шаруашылығы дедіңіз. Кәсіпкерліктің жалпы сипаты бізде кішкене бір алаяқтыққа ма, бір сондай, маған солай көрінеді. Жоқ, кәсіпкерлік бәрі емес. Бәрі емес. Кәсіпкерлік қай саласы дейсіз? Бәрі емес. Тендер. Себебі негізгі оператор ақша ұстайтын ол мемлекет. Ауырдың үстімен, жеңілдің асымен жүргізілетін не бар? Кішкентай 19 миллион. Бізді Ресей кіргізбейді, Қытаймен бәсекелесе алмаймыз. Енді кәсіпкерлік болғысы келетіндер сол мемлекеттің мұнайдан түскен бюджеттегі ақшасына, әкімдіктің жаңағы ақшасына, соған қарай кішкене ықпалдасады. Бұл бизнес түрі бізге қаншалықты сондай тиімді, бұл жалпы кәсіпкерліктің мазмұнына келе ме? Қалай ойлайсыз? Әрине, Boeing компаниясы мысалы Американың тендерлеріне қорғаныс министрлігіне қатысады. Ол заңды. Бірақ басқа. Кішкене кәсіпкерліктің аясын кеңейту керек емес пе? Біздің нарық мәселесі, сервис дүниесі қалай болады? Енді дұрыс қой, сіздің айтып отырғаныңыз мемлекеттің ақшасын пайдаланып, бірдеңе соғып берсе, жол салып берсе, соның бәрі жаңағы кәсіпкерме деп айтып отырады. Енді кәсіпкер деп аталады, бірақ енді оның кәсіпкер ішінде кәсіпкерліктің бөлінетіні бар ғой. Өндіріс орындары бар, кәсіпкерге жазады тоже ол нелер бар. Ол мемлекеттің тек қана бір бөлінетін дүниесін қарап отырған кәсіпкерлер, ол сол жылы сол саламен кеткен, соның жолын таба алатын, соны сапалық істей алатын, сапалық істемейтіндер де бар ол жерде. Оны ашып мойындауымыз керек. Бізге әзірге елге бізге ең керегі мына кризистен құтқаратын дүние ол ауылдағы тауар өндірушілерді қолдауымыз керек па, басқа жоқ. Біздің ауылға, елге, қалаға тағы ма? Пандемия кезінде қайсыңыз киім іздедіңіз?
Қайсыңыз боянатын жер іздепетіңіз, қайсыңыз тойға бардыңыз? 30 жыл тойладық, тойлап-тойлап бітті көже. Біз енді әзір мына халықтың қарнын ойлауымыз керек. Қарны тоқ болатын болса, психология қат өзгере қоймас. Үйдегі бала шағасына нан тауып алып берсе, ет сүтін тауып алып берсе, сол үлкен бақыт болып қалатын кезге кеп болуы мүмкін. Ал тамақтандырып отырған ол ауыл. Соны біз міндетті түрде енді қолай жаңағыдай салықты олардың алып тастауымыз керек. Барынша өндіріс айналысын. Өндіріс орындарын қолдап олардың шығарған тауарын бәрін шетелге экспортқа шығара беруіміз керек, шығара беруіміз керек, оларға доллар кіріп келе беру керек. Бір минут айтайын, бір минут. Жақында министр сөз қазайсы әңгіме қылды. Мен көріп тұрып енді ананы жиіркенішпен қабылдадым. Неге? Ауылдағы адамдарды мал ұстатпауымыз керек дейді. Мал ұстатпауымыз керек дейді. Үлкен бір корпорация ұйымдастырып, мысалы үшін 10,000 сиыр, 5,000 сиыр. Ол біздің министр ма екен? Біздің министр. Бұл басқа елдікі шығар. Жоқ, осы біздің министр. О, біздің министр. Соны 5,000 сиырларды ұстатқызып, соған жұмысшыларды жегіп, сол жерде жұмыс істеу керек. Кезінде кооперативтерді айтып, түк шыққан жоқ қой, кооператив шыққан жоқ қой. Сол себепті қазір ауылдық жайылым жерлерді беріп, әр адамға малдарды көбейткізіп ұстатқызып қазір. Жайылым жер деген бір проблема қазір. Бос жатқан жер жоқ, бәрі несі бар. Қазір жайылым бұрындары айқай болмайтын еді тағы. Қазір ауылды жерлерді аралаған кезде шынымен де айқай болып отыр. Қарап тұрсақ, шынымен де уақытысында министрлік тарапынан, үкімет тарапынан ауыл шаруашылығын дамыту үшін ақша қамет бөлінді. Оның қамет бөлінгеннің есебінен өріске мал көбейіпті. Мал көбейгеннен ағайындар ауыл-ауыл жаңағыдай жайылым таласып жатыр. Ол рас дүние, бар дүние, ауылда мал көбейді. Мен өзім мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін осы депутат болғанға шейін мал шаруашылығымен айналысып келдім. Малды бүкіл Қазақстан бойынша айналып келіп іздеп келдім. Бәрін білемін дейсіз ғой. Иә, бәрін білмесем де 40 бас табу үшін, 50 бас ірі қара мал табу үшін мен Қарағандыға келетінмін оңтүстіктен. Қостанайға баратындығым, Көкшетауға баратынмын, Оралдан бірақ шыққан кездерім болған. Оралда жүрген кезде Қарағандыда 50 бас мал бар екен деген кезде сояққа келетіндігіміз. 2009-2010 жылдар. Сыбаға бағдарламасы, ас бағдарламасы, құлан бағдарламасы, көп деген бағдарлама іске асты да ақша ауылға құйылды. Мал бар ма қазір? Енді әзір. Көбейді ғой. Ресейден 2014-терде біз мысалы Ресейден тасыдық, 2013-терде Қырғызстаннан кіріп жатты, Абездемен кіріп жатты. Отандық өнім толып тұрмайтын. Ал 2017-тен бастап, 18-ден бастап ары қарап бізде отандық өнім малдарының 100% ірі қарандар біздің елден кірді. Әзір бұрындары бір аптада 10 басты зорға сатып алсақ, қазір бір аптада сол кәсіпорындарында бір кәсіпорын 1000 бас сатып ала алады. Мал көп елде. Мал жетеді. Бір аптада бір жетеді. Бірақ кәсіпорын, көптеген кәсіпорын айтып отқан жоқпын. Мал бордақлайтын 1000 бас ірі қарама сатып алады. Енді бұл жақсы тенденция ғой. Өте әдемі. Иә, жер қатынастарын енді ретке келтірсе, малды одан ары көбейтуге болады. Иә, жер қатынастарын ретке келтірсе, енді сөйтіп біз енді оңтүстік өңірлерде көбісі малға айналысып. Иә, жылқы саны ең көп осы Түркістан облысы екен. Солтүстік Қазақстан. Осы жерде менің сұрағым бар. Жоқ, статистика бойынша Түркістан, иә. Мұхтар мырза, мысалы сіз айтып жатырсыз, мал басы көбейді қазір деп. Бірақ неге біздің нарықта біз етпенен толық қамтамасыз ете алмаймыз? Қазір осы етті біз шетелден алып келіп жатырмыз. Көпшілігі жаңағы Австралияға дейін бізге сырттан ет кіреді. Ал мал басы көбейіп, жайылым тарылып жатыр. Осы жерде мен сұрағым. Бірақ ет қымбат. Ет қымбат, бағасы күнде өсіп жатыр. Өсу керек, неге арзандау керек ол? Жоқ, енді неге біз өз нарығымызды егер қамтамасыз етсек, ол тап ондай болмас еді. Балансын қалай табуға болады? Австралияның еті өсіп жатыр, Бразилияның еті деп атсыз, Таиландтан келіп жатыр. Ресейден келіп жатыр, иә. Ол мрамордың еттері әдемі болып тұратын, жаңа 15-20 мың теңге килограмм тұратын еттер, иә, олар да бар. Ал сұжықтар кіріп жатыр. Сұжықтың ішінде мен ойламаймын, ішінің бәрі 100% или 50% ет деп. Оның бәрі алдама түрде кіріп жатқан шығар. Енді тауық еті бар. Еттің бәрі толық емес қой. Жоқ, сол еттерді біз сырттан, біз толығымен нарықта қамтамасыз ете алмағасын алып жатырмыз ғой. Неге аламыз ол еттерді? Толығымен қамтамасыз етілді. Бірақ үкіметтің, елдің сұрайтыны, кафе, ресторандардың сұрайтындары арзан еді. Арзан. Неге олардың еті біздің еттен қымбат дейді? Мен аңғарамын. Жолдағы логистикасы бар ғой. Құрметті студия қонақтары, қазір рұқсат болса, тағы Skype-тағы қонағымызды эфирге қоссақ, себебі ол кісі сөз сұрап отыр екен. Гүлшарат Жұбаева, кәсіпкер, Алматы қаласынан. Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Ұлттық өнердің шетін ұстап жүрген Гүлшарат ханым, иә. Саламатсыздар. Тақырыпқа қатысты не дейсіз? Біздің әңгімемізді тыңдаған шығарсыз. Сіздің кәсібіңіз қандай кедергілер бар, қандай қолдаулар бар, бөліссеңіз? Енді соңғы 2-3 жылда барлық кәсіпкерлерге оңай болып жатқан жоқ. Енді өздеріңіз білесіздер, карантин болды, одан кейін міне қазіргі Украина мен Россия арасындағы қақтығыстардың өзі бізге үлкен бір кедергі келтіріп жатқан жайы бар.
дегенмен де жаңа сіздеріңізді естіп жатырмын, қалай дамытамыз, қалай не істейміз деген тақырыпта ғой. Дегенмен енді жалпы бізге, мен өзім айналысып жүргенде жеңіл өнеркәсіппен 10 жылдың уақыты болып қалды. Енді барлық нәрселерді көтеріп жатырсыздар, тақырыптарды көтеріп жатырсыздар. Соның арасында енді мынау ішкі сұранысты қамтамасыз ету ғой бірінші кезекте. Одан кейін жұмыссыздықпен күрес, жұмыссыздық мәселесін шешу. Енді бұл жерде мемлекеттік қолдаушының мен де керек деп ойлаймын. Өйткені карантиннен кейін көптеген кәсіпкерлердің банкротқа кетуіне, одан кейін жаңа айтқандай мынау қазір доллардың көтерілуінің өзі біздерге өте үлкен кедергі келтіріп жатқаны рас. Енді сіз қай салада жұмыс істейсіз? Өзіңіз туралы айтыңыз. Мен жеңіл өнеркәсіп бойынша тігін саласы. Киім тігесіздер. Киім тігеміз, киім тіккенбіз, бірақ жаңа айтқандай бұл нарыққа енді басқа шетелдік өнімдердің кіруіне байланысты біз киімдеріміз өтпейді. Конкуренция өте жоғары. Отандық киімдер қымбат, шетелдік қырғыздың арзан киімін аласыз. Қанша жыл болды сіз келе жатқаныңыздар? 10 жыл болды мен осы тігін саласында айналысып жүргеніме. Қазіргі уақытта біз тігін саласын, бізде екі цех бар өзімде қазір. Біріншісі осы қала сыртында, екіншісі қаланың ішінде. Біз қазір ресеймен жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Оған да байланысты қазір ресеймен өте үлкен қиындықтар болды. Яғни автотехнологияларды тігіп жатырмыз, медициналық киімдерді тігіп жатырмыз, солай жүріп жатқанбыз. Гүлшарат ханым, мынандай сауал. Нақты қарайтын болсақ, бізде осы 2000 жылдардың басы, 90 жылдардың аяғында мынандай бір психология болған. Қытай біздің іргемізде, олардан алып келген бізге арзан болады. Киім тігу, мынандай бір дүние жасау, аяқ киім тігуді бізге енді қоя салу керек. Одан бізде екі шайна бір жұтатын алыптар отыр. Ресейді айтпай қояйық. Түркия, біз өзіміз нашар тігеміз, олар бізден 10 есе жақсы тігеді, олардікі арзан. Біз басқа нәрсемен айналысуымыз керек, солардікін алып отыра берейік деген сондай позиция болды және ол үстемдік құрды. Енді сіз шынын айтыңызшы, біз олардан жақсы демей-ақ қояйын, солардың деңгейінде тіге аламыз ба? Жалпы бізде мына жеңіл өнеркәсіптің бір болашағы бар ма? Тіккенде ғана. Кезінде Алматыда үлкен АХБК деген комбинат болды. Оны жаптық, құрттық. Қазір керемет ол жерде дүкен бар. Бүкіл кеңестік деңгейде жұмыс істеді. Жалпы осы реалды нәрсе ме? Бұл әлде біз дамыту керек, тігеміз, ой, бәрін қатырамыз деп айтамыз ба? Әлде біз Қытаймен конкуренцияға түсе алмаймыз ба? Тыңдайық көше рахмет. Біз жұтылып кеттік пе? Шындап келгенде жаңа айтып жатырмын ғой, енді жалпы мына күнделікті киетін киімдердің өзі нарықта Қырғызстан бар, Өзбекстан бар, түрік елі бар, Қытай елі бар, олармен бізге конкуренция бір деңгейде тігу өте қиын болады. Екіншіден біздің шетелдік бүкіл мынау шикізатымыздың барлығы шетелден келеді. Сондықтан қазір доллар көтеріліп жатқан кезде бұл бізге өте тиімсіз. Бірінші кезекте мен айтатын едім, мемлекеттік деңгейде мақта өндірісін қолға алып және мата өндірісін қолға алу керек. Амал жоқ, өйткені онсыз біз шикізатты шетелден алып отқандықтан бұл бәрібір біздің бағамызға кері әсерін береді. Яғни көтеріп үлкен салыстырмалы келгенде өзіміздің өнімнің шетелдік жаңағы дайын өнімге салыстырғанда біздің өніміміз қымбатқа шығатыны сол. Сіз проблемаларды айтам дедіңіз. Қандай? Проблема, ең бірінші проблема сол шикізат мәселесі. Шикізат бүкіл матадан бастап, бүкіл фурнитура барлығын біз шетелден алдырамыз, Ресейден алдырамыз, Өзбекстаннан алдырамыз, Қырғызстаннан алдырамыз. Жалпы енді Қырғызстан сияқты деңгейге жету үшін де бізде енді мынау Қырғызстан да қалып кеттік. Біраз жеңілдіктермен кредиттер берілсе, немесе несиелер берілсе, сонда мүмкін көтерілуі мүмкін біздің экономикамыз. Мен проблемаларды айтайын. Иә, тыңдайық. Иә, жалғастыра беріңіз. Айтып алсын қазір, сізге уақыт студияда берілді. Иә, құлағымыз сізде, жалғастыра беріңіз. Гүлшарат ханым, иә. Біз олардан кем тікпейміз негіздеп келгенде. Барлығы енді айналып келгенде автоматты түрде тігіліп жатыр, автоматты түрде дизайн да жасалады. Қазір енді дамыған заман ғой. Ең бірінші кезекте бізге шикізатты мақта өндірісін, мата өндірісін қолға алу керек деп айтар едім. Енді бізде Түркістан облысында мақта өндірісі проблема жоқ. Өсірген мақтасын сата алмай отырады осы күз сайын. А мына жақта міне кәсіпкерлер мақтап жүр. Өндіріп мата комбинаттарын көбейту керек. Басқа мен басқа не көріп тұрған жоқпын. Өйткені біз қашан шетелден алып отырамыз. Долларға тәуелді болғандықтан бұның бәрі біздің бағамызға кері әсерін береді. Айналып келгенде жаңағы айтқандай шетелден сатып алғанымыз ыңғайлырақ болып тұрған сияқты. Қандай да бір қолдау алып көрдіңіз бе өзіңіз мемлекеттен? Мен өзім қолдау алып көрдім, грант алып көрдім.
Атамекен жаңа Атамекен кәсіпкерлік палатасының айтып жатыр, Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының қолдауымен мен 5 миллион грантқа тапсырдым, бірақ 2 миллион алған болатынмын. Ол енді тігін өндірісіндегі енді аяқ басып келе жатқан тігіншілерге әдістеме, яғни журналдар, яғни дайын үлгілердің пішімдері берілген журнал бойынша біз грантқа ұрынған болатынбыз. Жалпы қолдау алып көрдім. Рахмет. Жақсы, иә. Сіз алып қосарыңыз бар екен. Өзіңізбен қоштасайық. Алып қосарыңыз. А, жақсы. Жоқ қосарыңыз. Пікір білдіріп уақытыңызды бөліп қосылғаныңызға рахмет. Сәттілік тілейміз ісіңізге. Береке берсін. Мынаны мен бір айтайын. Иә. Мектепте мысалы үшін 4-ші класстың баласын дейік. Ол нашар оқиды. Соған бір рет 5 қойып жіберсе, мұғалім. Ана бала жақсы оқып кетеді. Қойыңызшы. Мен білмей тұрдым. Иә. Бір екі рет 5 қойса жақсы оқып кетеді. Себебі оны мүжи беретін болса, ол төмен кете береді. Ал енді мынау кәсіпкерліктердің бәріне неше праздник өтіп жатыр, нелер өтіп жатыр. Мен айтамын, ана неде мир конверт деген тұр, мен дейді сонда грамоталар деген тұр. 50 теңгеден мен 5000-ға әкеп берейін сендерге. Сен анау қаладағы бизнесмендердің бәріне печатурды праздник сайын бере бер, көңілден тұрып қойсын. Әкімдіктің құлағына алтын сырға. Білмеймін. Соны печатурды бере бер деймін. Оны бермеймін. Себебі Тоқаев мырза биыл былтырғы жылы бір де бір 10 мыңнан адам асыққа орден медальдар берді. Білесіздер ғой? Кәсіпкерлер. Кәсіпкерлікке. Енді бәрі берді. Мына 30 деген медаль бар ғой? Иә. Ал енді бір секретті айтайын. 30 деген медаль 50 мыңнан 100 мыңға шейін кетті. Түсінікті, аға. Иә, енді өзге тақырып қоя тұрайын. Бұның адалдықпен ана бармағаны кейін малы средний бизнеске адалдықпен бармаған екен, олар әкіметтен көтеріледі олар. Жақсы. Енді ойыңыз түсінікті болды. Жаңағы 5 қою, 4 қою дегенді енді түсінген сияқты болдым. Рахмет. Енді хабарымыздың осы жерінен халықтың пікіріне де кезек берсек, Қазақстанда кәсіпкер болу оңай ма деген сауалды тұрғындарға қойып көрген еді. Біздің әріптестеріміз жауаптарды тыңдап көрейік. Оңай ма екен, қиын ба екен, ел не дейді? Енді бүгінгі таңда кәсіпкер болу дегеннің өзі біраз барьерлер бар, қиыншылықтар бар негізі. Өйткені ақшаны алу, оның жаңағы жұмсау, оның бәрінде бизнес адамда сауаттылық болу керек. Кәсіпкерлікті қолдау өте жоғары қазір. Налоговый қанша төлеу керек, ешқандай жеңілдік жоқ қой бастап жатқан бизнес бастап жатқан адамдарға. Қай жерде бар жеңілдік? Орта бизнес деп айтуға болады, например, жылдам әрі тез тамақтану, например, столовый, асхана ашу, ресторан, яғни банкетный зал ашу. Мне кажется, өте ауыр олар. Бәріне уақыт керек. Енді, конечно, енді оған сразу бір күнде ол болмайды ғой. Неше күн, неше жылдап керек уақыт. Шыдамдық керек. Одан кейін нәтижесі болады. Бірінші оқу керек деп ойлаймын. Сосын жоспарлау керек деп ойлаймын. Сосын сәтін береді. Бар ғой мемлекеттің қолдау шаралары. Естігем бір акиматтар анау сокольный этажда алып жатыр деп. Содан мысаға берсе мысаға жұрттар өзінің несін ашады, оқу орнын ашады, дене шынықтыру ашады, анау мынау. Сонымен өз халыққа да өзіне де нан табады. Ол ашылып жатқанымен ертең жұмыс істеп кетсе жақсы ғой, бірақ жабылу да көп болатын сияқты. Доллар өсіп жатыр. Сұрақты Ләззат ханым сізге қойғымыз келеді. Кәсіпкер болу оңай ма? Кәсіпкер болу тап осы бүгінгі таңда қазір кризис болып тұрған кезде бір кәсіпті жаңадан бастап жаңа бір бизнеске кіргізіп кету өте қиын шығар. Бірақ нақты менің ұсынысым бұл жерде қазір қайта өңдеу, жөндеу мысалға қазіргі осы кризиске ұшырап жатқан кезде қарапайым халықтардың арасынан алатын болсақ бұрынғыдай барып жаңа шыққан соңғы телевизорды ала салмайды ешкім. Ол бұрынғысын қайта жөндеуге береді. Не болмаса тағы сол сияқты көптеген сондай күнделікті тұрмыста пайдаланатын осындай өнімдерді жөндеу, қайта тігу жаңағы сөйлеп кеткен біздің кәсіпкеріміз де айтып жатыр ғой, иә, өзінің жаңа мақта матаны өңдесек бұл негізі кез келген нәрсені өндіріп жатыр біздің кәсіпкерлер. Мына Сырым мырза да айтып жатыр, біз мысалы етті өндіріп жатырмыз, шығару керек сыртқа. Ал оның ең басты проблемасы оны сыртқа шығаруда логистика. Тап осы қазіргі күнгі жағдайда мысалы Ресей мен екі ортада біз қанша жерден керемет тәуелсізбіз дегенмен біздің экономикамыз 90% Ресейге тәуелді.
сыртқа шығару, біз сырттан келетін, сырттан одан асып кетуі де мүмкін. Темір жол бәрі, тіпті мына қасымызда тұрған Алматы арқылы өтетін Қытайдан өзінен келетін тауарлардың көпшілігі бізге Ресей арқылы барып-барып, сосын барып біздің елге келеді. Ауыл ең соңғы халықтың тұтыну бағасына әсер етеді бірінші логистиканың жолында. Екінші жағы өнімнің қазір ол Ресей арқылы келетін болса, ол жарайды, Қытай мен Ресейдің арасында бізде ешқандай не жоқ десек те, бірақ басқа сырттан келетін Еуропадан аламыз деп отыр ғой. Құрылыс материалдары әсіресе. Құрылыс материалдары қазір үйдің бағасы қымбаттайды деп жатыр. Сондықтан бұл кәсіпкерлікті бастау керек, бірақ бастағанда қайта өңдеу жағы, бұрынғы заттарды ремонт жасау дейді ғой, соларды жөндеп халыққа қызмет көрсету жағынан көбірек тиімдірек болар. Иә, кешіріңіз, сөзіңізді бөліп жіберем. Бір мынандай сауал қойғым келеді. Кәсіпкерлік деген енді тек қана жаңа 19 миллион нарық өте аз. Бізде ол нарық өзін өзі ақтамайды. Біз үлкен нарықтарға шығуымыз керек. Орта Азия, Қытайдың, Ресейдің нарығына, әлемдік нарыққа интеграциялану керек. Мысалы, Кореяның мысалын алатын болсақ, олар өзінің электроникасымен бүкіл әлемге шығып отыр. Біздің де мүмкіндігіміз бар. Біздің шикізаттан түсетін миллиардтаған ақша бар. Соны осындай бір креативті экономикаға, бір брендтерге салып, соны біз неге шығара алмаймыз? Сондай бір деңгейде ойлайтын бір мемлекеттік жүйе қажет қой. Мысалы үшін IKEA қарапайым ғана Финляндияның бір ақсақалы отырып, үйге керек зат, мысалы жиһаз жасайық, осын ойлап тапты да, қазір бүкіл дүниеде үлкен бренд. Ол бір адамның бір ұшқыр фантазиясы, қиялы, іскерлігі. Кәдімгі осы Полатбек мырза сияқты үлкен кісі ойлап тапты, өмірлік сондай осы халықтың брендіне айналды. Біз сондайға шамамыз келеді ғой. Біз неге әлі күнге дейін сондай үлкен категорияларды осы кәсіпкерлікте ойламаймыз? Келеді. Бізде неге мысалы әзір IT саласында да көп жұмыс істеп жатқан өзіміздің қазақтың қыз жігіттері Google-да, Amazon-да, YouTube-та программа бәрі істеп жатыр. Енді мына кәсіпкерлік, енді мына енді жаңағы президентіміз айтқан бүгінгі тақырып оралайықшы. Кәсіпкерлікті қалай, кедейшіліктен қалай құтыламыз, қалай құтқарамыз. Ауылмен кездескен кезімде бүкіл Түркістан облысының жастарымен, ақсақалдарымен, әйелдер қауіп көп қалалы аналармен бірге кездескенде, кәсіпкер жағынан қолдау программасы айтқанымен көбісі білмейді. Білген күнде де бәрін сұрайтыны жеңілдетілген несие. Жеңілдетілген несиені алу үшін оларға талап өте жоғары. Бір ауылдың тұрғынының бір шаршы метрінің 12 мың теңге, 10 мың теңге есептейді екен біздің ауылшаруашылық қолдау қорына беретін. АКК береді. Я ананы 200 шаршы метрге не қандай миллионға да жетпейді ана алатын несиесі. Ол несиемен үйіндегі шаруасын домалатамайды да. Сондықтан осы жақтарды қарастыруымыз керек. Одан кейін оларды осы қарастырып, істеп жатқан адамдардың өнімін қалаға қалай жеткіземіз? Олар өндіруші, тауар өндіруші. Құрт, май, ет, сүт, не өндірсе өңдіріп, жүн кейін тіксін басқа қысын да ауылда отырып, қол өнер болсын, қалаға жеткізу. Енді соны мысал, жай қарапайым мысал, Жапонда моңғолдардың, енді жаңа Корея деп кішкене алысқа кетіп қалды, Гоя деген бренді бар, білетін шығарсыздар, бізге де келеді. Жүннен тоқылған, бүкіл әлемдік деңгейде айтылып жүр. Францияда мысал. Шұлығы бар, бір жақсы нәрсе шығарса, бүкіл халық жақсы нәрсеге тез үйренеді. Шетелге танымал, бізде бренд жоқ. Енді оны біздің кәсіпкерлік туралы ойымыз өте примитивті, жаңағы тамағын тауып жесе болды деген сияқты. Кеше бір блогер жазып қойды, біз тіс сұқитын таяқшада шығармаймыз біздің елімізде. Блогерлер жазып жатыр. Шығармаймыз дей берсек, іштеңге шығармаймыз. Неге шығармаймыз? Шығара аламыз. Жұмыс істей алады. Біздің қазақтың жігіттері нағыз іскер азаматтар. Дұрыс ұйымдастырса бәрі бар дейсіз ғой. Енді бірақ енді қалаға жеткізу мәселесін супермаркетке кірсеңіздер 70-80% өзге елдің өнімдері ғой ішінің бәрін. Ол бір қазір супермаркетте бір ғана хозяин, болмаса екі ғана сол жердің хозяиндердің бәрі жұмыс істеп жатқан ол оларға бәрі пайда тұрса болды. Енді осы енді осыны қараңыз. Мен бір ұсыныс тастап біз кәсіпкерлерге айттық. Үкіметке де айттым. Кәсіпкерлерге де айттым. Осы бір платформа ойлап табайық дағаны ауылдың өнімін қала тұрғындарына жеткізу. Делдалсыз. Енді осы жерде заказ берді, төленді. Сыр Махамбетұлы. Өте тамаша идея. Енді сарапшылардың тура сіздің пікіріңізбен үндесетін секілді, сол сарапшылардың пікіріне кезек берсек, сосын осы тақырыпты арқалай жаңағы монополия кәсіпкер мен тұтынушы деген мәселені қозғаймыз. Елдің алдағы құтылу деген сияқты. Болатбек мырза. Назарымыз экранда. Экранға қарайық, иә. Үкіметтің болмаса жәндегі жергілікті акиматтың департаменттердің жағынан бір тосқауыл не момент болса, бизнес өзі дамуына өзінің қауқарлығы өте мықты да. Банкілерде қаражат бар, бірақ ол қаражатты олар бизнеске, халыққа бермей, құнды қағазға жаратып отыр. Соны сақтап отыр. Сол мәселені бір 12 триллион теңгеге дейін деп қойған. Осы
мына айтқанда распаковка жасайтын болса, осыны бизнеске беретін болса, үлкен көмек болатын еді. Кәсіпкерлік саласындағы міндет талаптарын тізілімдеріне, яғни барлығына мына жариялық пен ашықтық принципін енгізу керек. Ресейде мысалы, мына өндіруші кеніш орны мен мына өңдейтін зауыттың арасында делдал жоқ. А бізде делдал бар. Егер Ресейде 40% жаңадек 1 тонна мұнайдан 40% бюджетке түсетін болса, бізде 4-5% ғана түседі. Ең басты кедергі біздің шенділер, жаңағы монополия құру, олигополия жасау арқылы мысалы үшін көптеген кәсіп түрлеріне тікелей зиян келтіріп отыр. Ең басты елдегі әділдік, әділеттілік мәселесі. Мысалы үшін кезген кәсіпкер кезген елде белгілі бір қиындыққа тап болуы мүмкін. Иә? Бірақ айналып келгенде сот бар, менікі дұрыс, мен заңмен жүрген адаммын дейтін ұғым болатын болса, соттан қорғалатын білсе, бүкіл мәселе шешілетін сияқты. Менше осыны қамтамасыз ететін болсақ, бізде кәсіпкерліктің де жол ашылады. Өте дұрыс айтады. Монополистерді жоқ қылмай тірлік болмайды. Монополистер құрту керек. Сонда ғана ана свобода берсе, ана кәсіпкерлерге. Ол өзінше өте біздің қазақ елі дарынды, ақылды адамдар. Олар өте қолынан әртүрлі. Оларды қалай құртамыз? Ал енді құртпаған күнде де соны ретіне келтіру керек. Мына мысалы үшін жаңа телефонды айтайын. Үйме мен езірсе ақшамызды 25 мың теңгені беріп отырсың. Ауаға ақша. Ауаға беріп отырмыз ақшаны. Сервис. Ал оны 25 мың теңгені тауып ала алмайтын адамдар отыр. Жұмыртқадан жүн қырыққандар дейді ондайды. Ол енді ол тұр сондай мәселе өте көп. Сондай мәселе өте көп. Су мәселесі болсын, басқа мәселесі болсын, барлығы сондай. Темір жол билетінен ақша тапқандар. Темір жол билетінен қазір ақша тауып отыр адамдар. Иә. Ал енді соның барлығын оны кімдер тауып отыр ақшаны? Ол міне сұрақ. Міне сұрақ. Ол бәрі берілген болды қазір. Ләззат ханым келсе екен сіздің айтқаныңыз. Енді айтылып отыр. Экономистер келсе ме сұрақшы? Жоқ, әрине. Бұл кісінің айтып тұрған 100% дұрыс. Өйткен себебі бұл жаңағы монополия деп атырмыз ғой. Монополия, олигополия. Оның бәрін басында отырған белгілі бір бәрімізге аты белгілі кісілер. Дариға ол басқа. Сол жаңағы бір жағынан тағы да оның маңайындағы адамдар бар. Коррупция дейміз ғой. Яғни жаңағы сіздер айтқан кәсіп неге дамымайды? Көпшілігі кәсіптің дамуы бұл жаңағы тендер ұтып алып, ақшаны алып, ол бір істі бастайды да кейін аяғы аяқталмай қалады. Ол банкроттық жариялайды деген сияқты осы жаңағы тендер ақшаны да ол алғанның өзі нақты кәсіппен айналысатын емес, сол ақшаны бір пайдаланып кетіп кейіннен жартылай жолда қалып, тіпті мынау салып жатқан үйлерінің жаңағы сапасынан болса да сондай көруге болады. Міне осы кәсіпкерлікті біздің елде дамытуға түп тамырымен балта шауып отыр деп толығымен айта аламыз. Бұның бәрі тойымсыздықтан келіп отыр. Мысалы бір ғана тойымсыздық. Болатбек мырза, иә, тойымсыздық дұрыс. Мына Дубайды алсақ, бұл енді Дубай өз бір әмірлік қой, мұнай жоқ, ештеңесі жоқ. Абу-Дабиге қарағанда кедей болған. Енді қала бір бизнес қалаға айналып кетті. Мысалы Дубай үлкен бір кәсіпкерлік, бір әмірлік. Әмірлік. Таза кәсіп үшін жұмыс істеп отырған қала. Дубайда өндірілетін мұнайдан 6 есе бізде жаңа өзенде мұнай өндіріліп сыртқа шығарылады. Ал қазір сіз жаңа өзен мен мұнайды салыстырыңызшы. Жаңа өзен мен Дубайды салыстырыңыз. Мына біздің Көкшетау сияқты трассаны екі ортада осы соңғы жылдарда ғана салынды. Ал елдегі халықтың отырған бәрі сол мұнай саласында жұмыс жасайтын кісілердің барлығы кредитке тәуелді. Yeah. Алат ақшасын кредитке береді. Тіптім сол жерде тұрып сондай айлықтары тіптім жақсы алып отырған араласып жүрген мен сөйлесетін кісілер бар. Үйлері жоқ адамдар бар. Жаңа экономикамыздың айтқан кезде 99-98% адамдар сол монополист игеріп отырған адамдарды боқтап отырған неше жылдан бері боқтап отыр. Балағаттап отыр. Тісі батпай отыр. Тісі батпай отыр. Себебі соларды қазір не үшін мынау қазір күнін көремей отқан квартиралардан. Монополистерді жою екінші шарт не? Біріншісі монополистті жою, екіншісіне кәсіпкерді қолдау үшін. Кәсіпкерді қолдау керек қазір. Свобода беру керек. Еркіндік. Кедергі еркіндік. Иә. Хабарымыздың уақыты бітті. Сырым мырза. Қорытынды бір ауыз пікіріңіздер. Иә. Сіздің пікіріңізбен кәсіпкерді дамыту үшін жаңағы бәріне қол жетіп несие деп атамыз, басқа деп атамыз ғой. Ең арада коррупция жемқорлықты құртпаймыз. Жемқорлықты бәрі жерде барған кездерде таныс арқылы алады, болмаса 10-15% шапкасын беріп несие алады. Оның ертең жабуы бар, басқасы бар да. Ол әзіргі дүние деген болып жатыр. Бізде монополистерді қатты бір екеуін показатель 5-6 бір көрсетіп қойған шығармыз. А бірақ показательдің антикорбасын басқасының бәрі ауыл шаруашылығына кіріп жатып алды. Бәрін зерттеп жатыр. Қарапайым кірмеген тесігі алмаған жері жоқ. Енді қарапайым халық кішкене жемқорлық. Бұл жерде біз хабар арнаймыз. Енді қазір бір мен. Ендігі жағдай жоқ кезде мұғалімдерді кіргізу 1 миллион.
Бирок 26% арзан несие берүү депти. 26% монополияны жабу деп жооп, жою деп жооп берипти. Калган 8% монополияны жою десе, кагаз бастылыкты жою деп 25% жооп берген экен. Я, сиздер курметті сарапшылар, мына көрермендеримиз белсенді кайта-кайта дауыс берип жатыр. Сиздердин пикирлериңиз менен көрерменнин пикири сайкес келип отур гой. Келип отур ма? Бюрократияны азайтуу жана арзан акча берүү. Рахмет сиздерге, табыс тилейм, жумуштарыңыз берекелүү болсун. Да, сөз.